Сәлем, қыздар! Менің есімім Гүлзия болады. Мен сіздерге BSC компаниясында қалай заказ жасау керек екенін көрсетемін. Ең бірінші біз кабинетімізге кіріп аламыз, иә. Өз логинімізді, паролімізді жазып кіреміз. Енді көріп тұрғандарыңыздай, кітап сияқты значок тұр, иә, сол жақта. Сол значокқа кіреміз, ол каталог біздің. Каталогтан біз өзімізге керекті заттарды ала аламыз. Косметика болсын, үйге керекті заттар, жуынатын заттар, гигиенаға арналған, балаларымызға арналған, иә, барлығын осы каталогтан қараймыз. Мысалы, маған парфюм керек, иә. Ең бірінші біз затты алмас бұрын корзинаға салып аламыз. Парфюм. Мына парфюмді алатын болсам, мысалы, ұшып кеткен сияқты болып тұр, иә, бұл уже корзинада деген сөз. Мына екінші парфюмді аламын. Бұл тоже ұшып кеткен сияқты. Мына көріп тұрғандарыңыздай, корзина бұл, міне, корзинаның суреті тұр, үстінде 2 деп саны тұр, иә, үсті жақта, жоғары жақта. И онда 2 зат бар деген сөз. Әйелдерге арналған заттардан тағы мен корзинамды 100 балға толтырып аламын бірінші. Заказ қазір. Пробниктар бұл жерде. Енді дом, яғни үйге керекті заттар. Мынадан біреу аламын, мынадан біреу аламын, мынадан біреу аламын, иә, керекті заттар. Для стирки, посудомоечные средства, тағы заттар өте көп. Енді міне, біздің корзинамызда 7 зат тұр. 7 заттың үстіне басамыз. Енді корзинаның үстіне басамыз. Бұл жерде бағасы, балы барлығы жазылып тұрады. Менде 102 балл шығып тұр. Корзинаны сақтап, мысалы, корзинаға салып қоя беретін болсаңыздар, оны сақтау керек міндетті түрде. Әйтпесе ол, кейінгі, ертеңіне кіретін болсаңыздар, кабинетіңізге корзинаңызда ештеңе тұрмайды. Сондықтан, міндетті түрде сақтап қоюыңыз керек корзинаға салған заттарыңызды. Запомнить корзину дейміз да, өстіп сақтап қоямыз. Енді, әрі қарай заказ жасаймыз. Оформить заказ. Ең бірінші, сіздер, обычный заказға басасыздар. Вперед. Мына жерде, тип и адрес доставки дейді. Выберите дейді. Енді бұл жерде, біз, бюроны таңдаймыз. Қазақстан бойынша бюро. Бюро. BSC. Таңдадық. Міне. Енді тағы вперед. Мына жерде, мысалы, өздеріңіздің, қалаларыңыздағы бюроларды аласыздар. Мысалы, Алматы, иә? Алматы болса Алматы, Қарағанды болса Қарағанды. Вперед дейміз. Енді мына жерде, қосылатын заттардың тізімі. Біздерге, 1 теңгеден заттар, тоналкалар, иә? Мына жерде акцияның заттары, қосылатын заттар, если өздеріңізге керекті деп тапсаңыздар, қосасыздар. Осылай қосып аласыздар 1 теңгеге. Керекті заттарды. Каталог 1 теңгеге. Міне. Және тағы вперед дейміз. Міне, бұл жерде заказдың барлығы жазылып тұр. Қандай бағада, қандай заказ, итогы, сосын қай жерге, қай жерге баратыны, номері, барлығы жазылған осы жерде. И жіберетін кезде сіздер сразу сохранить деп жібересіздер. Болды, ешқандай қиындығы жоқ. Ондай ешқандай қиындығы жоқ. Жақсы, рахмет.